құрметті қазақстан тарих порталының көрермендері сіздердің алдарыңызда мен берекет бақытжанұлы кәрібаев қазақстан республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі әл фараби қазақ ұлттық университетінің профессоры тарих ғылымдарының докторы қазақ қандығы тарихына арналған дәрісімді бастаймын Алдымен қазақ қандығы тарихы бүкіл қазақстан тарихында уақыт жағынан қандай орын соны анықтап алайық жалпы біз айтамыз қазақстан жерінде археологиялық тұрғыдан алғанда ә, тарихтың басталғалы басталғалы бері екі миллиондай жыл өтті дейміз оған біздің ә, археологтарымыз оның ішінде палеолит, ежелгі тас дәуірімен айналысатын ә, археологтарымыз оны дәлелдеп отыр қазақстан жерінде ең алғашқы адамдардың еңбек құралдарының ізі қалған жер мына оңтүстік өңірде қалған ә, сосын мына оңтүстік өңірдегі ә, жағы өзен шатқалдардың бойынан солардың еңбек құралдары табылып отыр соған қарап ә, біз қазақстан жерінде ежелгі адамдардың өмір сүрген кезі сол екі миллион деп отырмыз сөйтіп бұл ә, кешегі палеолит дәуірі тас дәуірі қола дәуірі деп келеді тарих ал енді азаматтық тарихтың яғни өзіміздің келгенде этникалық тарихтың мемлекеттілік тарихтың басталғанына алға, бас біздің ә, аумағымызда үш мүн жылдай болды яғни қазақстан 30 ғасырлық мемлекетілік елдік тарихымыз бар және оларды білу үшін әрине ғылымда оларды жүйелі жүйелі түрде кезең кезеңдерге бөлет. мысалы скиф сақ дәуірі дейміз ғұн үйсін қаңлы дәуірі дейміз бұл ә, біздің ерамызға дейінгі ші ғасырлардан басталса одан ә, кейінгі ғұн үйсін қаңлы дәуірлері біздің ерамызға дейінгі 4-ші, үшінші ғасыр ғасырлардан басталады одан кейінгі кезетін түрік дәуірі дейміз яғни біздің ерамыздың 6 алтыншы ғасырдың ортасынан бастап түрік қағанатының құрылуыменен түрік дәуірі басталады ә, және бұл осы кезең тағы бір ерекшелігі түрік қағанатына дейін қазақстан тарихында ежелгі тарих баталса, ал одан кейінгі кезең түрік қағанатыменен ә, орта ғасырлық кезең басталады ә, ол 18 сегізінші ғасырға дейін созылады одан кейін кезең жаңа заман және қазіргі замандар міне біз қазақ хандығы дәуірі осы орта ғасырлық кезеңнің ә, кейінгі орта ғасыр аралығын қамтиды яғни біздің эрамыздың 15 бесінші ғасырдың ортасынан бұл қандай оқиғаны негізге алатын болсақ ол түсінікті ә, керей мен жәнібек бастаған шыңғыс ұрпақтарының немесе ә, орта азия ұрпақтарының жаңа мемлекетін құруы бұл мемлекеттің басқа мемлекеттерден өзіндік айырмашылығы бар сапалық жағынан жалпы қазақстан тарихында қазақ хандығымен қоса есептегенде жиырмадан аса мемлекеттер саяси құрылымдар болған екен және олардың бәрі дерлік сондағы жетекші тайпаның есімен аталған скифтер сақтар ғұндар үйстіндер қаңылар, түркілер оғыздар қыпшақтар қимақтар және солардың ә, сондағы билеуші әулет ә, сол тайпадан шығады басқаларын біріктіреді және хан ә, -қа, қаған болсын хан әулеті болсын осы жетекші тайпаның арасынан шығып отқан ал қазақ деген ондай тайпа жоқ қазақ деген ұру жоқ міне қазақ қандығының өзгелерден айырмашылығы осында қазақ деген ол бүкіл қазақстан омағында өмір сүрген барлық ру тайпалардың жиынтық этникалық атауы міне айырмашылығ ал жиынтық этникалық атау дегеніміз ол қазақ этносы ол халықтық сипатқа немесе ә, этникалық сипатқа ие болған ал халық халықтық ә, сипатқа ие болса олардың қалыптастырған мемлекеті ол да этникалық сипаттағы мемлекет сол кезде пайда болған термин қазақ міне күні бүгінге дейін этникалық мәнін жоғалтпай қазақстан жеріндегі өзін қазақпын деп санайтын сана халықтардың бәрі оны қолданып отыр мен қазақпын сен басқасың мен қазақпын сен басқасың дегендей яғни бұларда ортақ тіл ортақ мәдениет ортақ сана сезім бәрі қалыптасқан міне қазақ қандығының ә, басқалардан айырмашылығы осында <coughs> бірақ дегенмен де оны бірден бөліп жарап қарауға да соға болмайды қазақ қандығы ең алдымен ең алдыменен өзіне дейінгі қазақстан аумағында болған мемлекеттердің заңды жалғасы мемлекеттілік жағынан болсын ә, этникалық жағынан болсын мәдени жағынан болсын руханият жағынан болсын заңды жалғасы болып табылады енді қы, қазақ қандығының өз ішіне келетін болсақ 15-ші ғасырда құрылған қазақ қандығы 19-ші ғасырдың ортасына дейін өмір сүрді соңғы хан ол кенесары әрине 1822-24 жылғы ә, ресейдің ә, заңдары бойынша қазақстанда қандық билік жойылды бірақ оған кенесары қасым қасымұлы қарсы шығып ол мың сегіз жүз қырық бірінші жылы қан сайланды Қырғы қаза, қаза тапқан қырық жылға дейін сол қазақ хандығын қалпына келтіруге тырысты ал кенесарының өлімінен кейін қазасынан кейін қазақстанда қандық билік болған жоқ тек қана 16 алтыншы жылғы көтерілісте бір мың тоғыз ұлт азаттық көтерілісте халықты ә, қандық билік ә, тарихта қалғанмен де халықтың санасында жадында сақталып қалған екен ә, жекелеген облыстарда уездерде болыс көлемінде болған 16 алтыншы жылғы көтерілістерде халық өз арасынан я батырды я бір кемеңгер биді я бір ірі дін басын сол басқару үшін қан сайлап алады кейін бұл бұндай жағдай мың тоғыз жүз отыз жылғы ә, ашаршылыққа қатысты болған қазақстанда болған төрт жүзге жоқ көтерілісте тағы сондай болды яғни yani, қазақ халқының санасында мемлекетшілдік сана қалып қойған яғни yani, бір ортақ мақсатқа күрес барысында араларынан ең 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 яғни yani, субъективті қасиеттері әбден жетілген батыр ержүрек ақылды кемеңгер данагөй дегендей көпшілікке алған бір тұлғаны араларынан басшы қылып сайлап алады ол басшыға қан деп атақ берген екен яғни бұл біздің тарихымыздағы анау жағы ежелден кел жатқан дәстүрді қайта жаңғырту міне сөйтіп ә, төрт ғасырлық тарихы бар қазақ хандығы тарихта қалды кезінде керемет құрылды өзінің фуңы міндетін толық орындады ал ода жаңа заманның жаңа технологиялардыңн жаңағы жарысына ілесе алмады енді бұл енді тек қана қазақ қандығына тән құбылыс емес жалпы дүние жүзіндегі барлық мемлекеттер әсіресе ә, орта ғасырлық мемлекеттер өз заманында белгілі бір жерде қалыптасады өзінің функциясын орындайды одан ары ол ыдырап кетеді бірақ олар жаңа форматта қайтадан құрылатын болған қазақ хандығыда он ғасырдың басында тәукехан қайтыс болғаннан кейін ң бытыраңқылыққа бұтыранқылық, ұшырады ал бытыраңқылықта жарты ғасырдай болды сол кезде егер мен айтар едім абылай хан сияқты тұлғалар қайтадан қазақ ә, мемлекеттігін қалпына келтіріп тұтастай бірақ жаңа форматта ол республика бола ма ол басқа бола ма қалпына келтіру керек бірақ сол кездегі сыртқы факторлар оған мүмкіндік бермеді енді қазақ хандығының өз келсек әрине 15 бесінші ғасырдың ортасы бұл қазақ хандығының құрылған жылы құрылған кезі сөйтіп қазақстан тарихында қандық дәуір қандық, қазақ хандығы дәуірі немесе қандық дәуір кезең басталады сол алқашқан хан керейден соңғы хан кенесарыға дейінгі аралықты алсақ, мен шартты түрде осы төрт ғасырлық кезеңді екіге бөлемін ондай әлемдік ғылымда бар яғни бірінші кезең бәрі бір, бір аумақ бір қалық, бір саяси жүйе бірақ даму жағына келгенде өзгешеліктер бар яғни ол қандай өзгешелік яғни мемлекеттік тұрғыдан алғанда бір орталықтан басқарылатын жүйе екінші бытыраңқылық жүйе керей ә, кім жағы тәуке тәуке хан қайтыс болғанға дейін қазақ хандығы өзінің заңдылықтарына өзінің Ө, жағы мүмкіншілігіне қарай дамыды ең бастысы қазақ халқын қазақстан жерін сондағы халықты сыртқы жаулардан қорғады ішкі қоғамдық қатынастар дамытты сөйтіп тарихта қалды ал тәуке хан қайтыс болғаннан кейін қазақ хандығында мектеп программасында белгілі сіздер Бел де біліп отырсыздар үш мезгіл үш бір, бір мезетте үш хандық пайда болды үш қан пайда болды ол кіші жүз аумағында әбілқайыр хан және оның кейін әбілқайыр хан өлгеннен кейін оның ұлдары нұралы айшуақ басқалар ал орта бөлікте немесе орта жүзде қайып одан кейінгі болат хан әбілмәмбет хан оларды ауызекі ә, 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 тілде жаңағы қазақ деп атағанмен де олардың билігі бар болғаны орта жүз аумағына ғана тарады және ташкентте болған жолбарыс хан ұлы жүз ханы бір мың жеті жүз қырқыншы жылға дейін қыры қырық жылға дейін яғни өлтірілгенге дейін яғни бұл бытыраңқылық кезең бұл бытыраңқылық кезеңде қарап отырсаңдар бір халық бір тілде сөйлейді бір ортақ мәдениет бір ортақ тіл бір ортақ рухани кеңістік бірақ саяси жағынан келгенде бұлар ә, бірін бірі мойындамады тек қана сыртқы жауларға күрес және әрбір күрес емес өте маңызды күрестер барысында аңырақай шайқасы кезінде бұлар амалсыздан бірігуге мәжбүр болған міне бұны біз бытыраңқылық кезең дейміз Әзірге осы керейден тәукеге дейінгі керейден тәукеге дейінгі аралықты біз қазақ ханының біртұтас кезең деп алсақ оны оның өзі екі жарым ғасырдай уақыт оны түсіну үшін Оның тағы да өз ішінде кішігірім кезеңдерге бөліп қарастыруға қара болады бұның бәрі шарттылық әрине бірінші кезең әрине ол қандықтың құрылу кезеңі 13 14 он жылға, жылға созылған көшіп кету бар көшіп кеткен жақта ә, күш бар және қайтып келу бар қайтып келіп билікті толығымен ә, дер қыпшақ аумағында қалыптастыру бар екінші күшею кезең ол жарты ғасыр уақытқа созылды негізі хандар жаналғында бұрындық пен атақты қасым ханның тұсында жүрді бұрындық хан оны бастады қасым хан оның жанында бас қолбасшы болды Кейін билік қасым ханға өтіп 1511 мың бес жүз он жылдар аралығында қасым хан қазақ хандығының аумағын қазіргіденде үлкен аумаққа жеткізді деректерде айтылатын халқының саны бір миллион болды әскердің саны үш жүз мың болды деп жүрген сол кезде сол замандағы тарихшылардың замандастарының бәрі қасым хан туралы бірде бір теріс сөз айтпайды бәрі оның ұлылығын даналығын қолбасшылығын мақтап жатады өл бабыр, өл ғазы, ол бабыр ол мұхаммед қайдар дулати ол әбілғазы ол қадырқалы жалайыри және олардан кейін көірген гафари ә, киреми дейтін тарихшылардың бәрі соны жазған ал қасым хан қайтыс болғаннан кейін өкініш орай қазақ қандығының келесі бір кезеңі уақытша әлсіреу әлсіреу емес уақытша әлсіреу оның өзі бір 17 жылдай уақытқа созылған осы бір 17 жылдың ішінде қазақ қанды, қазақ сұлтандардың ішінде айтар едім 70-80 жоқ сұлтан қаза тапқан және бәрі ә, жәнібектің ұрпақтары немере шөберелері жәнібектің тоғыз ұлы бар еренші дейді енді жиренші махмуд әді қасым қамбар жаныш таныш, ұзақ осылардың әрқайсысынан тараған ұрпақтар ә, дәл сондай бұларда бір кем дегенде жеті сегіз немесе он шақты нелері болса жүзге жуық тоқсанға жуық жәнібектің немерелері болса соның жетпіс сексенге жуығы қаза табады осы соғыста уақытша әлсіру кезең бір жерде тоғым тоғым дейтін қан отыз жеті сұлтанмен қаза табады шағатайлармен соғыста ә, кім деген ә, құх, тағы мына жәнібектің тағы бір ұлы бар ә, ноғайлармен болған соғыста қолға түсіріліп орақ атақты орақ бидің қолынан қаза табады дейді және 24 төрт сұлтанмен бірге одан басқа жәдік ә, деген өзінің бір ұлымен өліп бір төбеде жерленген қай жерде жатқаны белгісіз одан оның алдында қасым ханның ұлы мамаш билікке келіп еді ол тақ үшін таластардың бірінде қасымның ағасы әдікті әдіктің сұлтан әдіктің әдік әдік ұлдарымен болған шайқаста түнгі бір шайқаста аттан құлап атқа тапталып өліп қалған одан кейін тақирдың бір баласы бар әбілқасым дейтін ол да қаза тапқан тақирдың өзі өлтірілді сөйтіп қарап отырсаңыздар сөйтіп бұрынғы қасым хан кезінде қол жеткізген жетістіктердің бәрі кетіп қалды сыртқысені ә, аяп тұрмайды екен сол кезде аяп тұрмайды қазақтар айналып келгенде сыр бойынан да оңтүстік қазақстаннан да батыстан да бәрін айырылып қалды тіпті осы қабар бір мың бес бірінші жылдары анау кашмеде жатқан Мухаммед қайдар Дулатидың құлағына жетіп ол жазған екен кітабында тағдырдың тәлкегіне шыдамай бұл халық жер бетінен жойылып кетті дейді міне қазақ хандығының уақытша әлсіреу кезеңі ең ауыр болған кез ал кейіннен ә, сол кезде аман қалған үш төрт ақ сұлтан белгілі хақназар қасым ханның кіші баласы ә, содан кейін шығай кейін қан болған қартайған кезінде және жалым орыс деректерінде чалым деп жазады Жол жолым сұлтан ғой жолмұхаммед былайада қазақтар оны тоқмұхаммедті тоғым жағы жол жолмұхаммедті жолым деген сияқты сол екі үш не қалады жаңағы қан әулетінің өкілдері қалады Соң үшінде pues, қағыназар хан билікке келгеннен кейін қазақ хандығының қайта өрлеу кезеңі басталады Қандық билік орнықты оны айналасындағылар мойындады сөйтіп ә, қазақ хандығы тарихында алғашқы он жылдық ішкі қатынастарды ә, реттеуге арналады ал қырқыншы жылдардан бастап қырық ә, елуінші жылдардан бастап он бесінші ғасыр он алтыншы ғасырдың бір қызығы көрші елдерде де саяси дағдарыс болады ноғай ордасында атақты жаңағы жүніс пен жүсіп исмайыл мен жүсіптің арасындағы соғыс бірін бірі жаңағы исмаылдың жүсіпті мауыздап өлтіруі сондай жағдайда қағ... қағназар біздің батысқа дейінгі жағы аумақ үшін күресіп ноғай мырзаларына талап қояды менің аталарым дейді анау арыс айтып отыр орыс ханды еділге дейін жерді иеленген ол жер менікі болады дейді одан кейін мына неде шағатай аумағында қазіргі маурен ақыр тарихи жағынан маурен ақыр деп айтып жүрген аумақта тағы да күрестер өтеді соған белсене араласады бірақ өкінішке орай бір мың бес жүз сексенінші жылы ұмытпасам сол майдың аяғына таман ба екен қастандықпен өлтірілді ташкенттің билеуші баба сұлтан одан кейін билікке шығай келді а шығайдың бала шағасы көп шығай енді толық отыра алмады өйткені ол билікке келгенде бүкіл халықтың қолдауына ие бола болмаған болу керек немесе оған қарсы билікті былайш Ә, жеке дара алып қойған болу керек ол амалсыздан қашып өзінің ата жауы абдуллаға кетеді баурен бұқарғы бұқары билеушісіне сонда жүріп қайтыс болады ә, кейін соның ұлдарының ә, бірі тәуекел өзіне төнген қауіп сезген болу керек сол жақтан кетіп қалып қайтадан қазақ ханына қайтып оралады сөйтіп ары қарай қазақ хандығының мына оңтүстік өңірдегі жаңағы жерлерді қайтадан бастайды ақыры бір мың бес жылы орта шайбан әулеті бірін бірі өлтіріп әбден ә, мемлекет құлаған кезде ол барып ташкентті басып алды ол барып самарқанды басып алды ол барып бұхараны қоршап болады. яғни yani бүкіл орта азия қазақ хандығына маурен ахыр ә, қазақ хандығына тәуелді болатын шақ келді бірақ сол кезде саясат араласты орта азияда жаңа династия келді аштархан ері деп аталатын солармен келісімге келіп Бұқарадан қазақ әскері әкетіледі самарқанды ықпалы қалады ташкент қаласы мен бүкіл облыс аймақ қазақ хандығының құрамына енгізіледі бұны және оңтүстіктегі билікке келген әулет аштархан ел мойындайды біз осы датаны айтамыз осы кезден бастап қазақ халқының этникалық аумағының қалыптасуы аяқталды ташкентпен қоса ә, ташкент содан бастап біздің ұлы жүздің орталығы болып отыр батыста жағы еділге дейінгі аумақ міне осы кезде ә, қазақ қандығы өзінің нақты тұрақты асынасын тағайында болады бұрын яс yes, болып белген қала енді түркістан деген атауға е болып бұрын түркістан деп ол сол жердегі ә, вилайеттің атын атайса енді түркістан деп қалаң орталығы есім, ә, жағы, ә, ә, тәуекел сонда бұхара түбінде жарақаттанып қаза тапқан енді оның інісі есім таққа келетті. да билік жаңа бүкіл заңдық нелерді келісімдерді сол жүргізеді сол кезде кімнің тәукеннің соғыстардың бәріне қатысқан вот сондай жігерлі батыр кісі болатын сөйтіп астананы ясы емес түркістанға көшіреді яғни сол қалаға бірақ ол түркістан деп аталады ставкасы дейміз ғой резиденциясы сол түркістанда орналасқан міне бұл қазақ хандығының күшеуі ә, күшеюі және қазақ халқының этникалық былайн өзінің өмір сүру аймағы аймағының қалыптасуының аяқталған кезі енді одан кейін кезең осы жерді қорғау бірақ өкінішке орай есім хан билікке келген кезде жаңағы жолмұхаммедтің жолымның баласы тұрсын ә, Тұрс ол ташкентке алғашында баласын кейін өзі отырып қазақ хандығында жаңа кезеңді теке тірес кезеңді бастайды әрине оған қолтоғына су бүркіп отырған ә, бұқараның билеушісі имам хан болды атақты мықты кемеңгер сол имамқұли ханның жанында кім жүрді жалаңтөс бақадұр ол самарқан қаласының әкімі ол енді қан тұқымынан емес сондықтан ә, кіші жүздің алшын алшындағы төрт қарауынан ол қан бола алмайды бірақ ан әулетіне аталық әскер жанын, білім жағынан мемлекет басқару істінде несі болған тәрбиешісі кеңесшісі жалпы ол өзінің қырық жылдай осындай саяси белсенділік кезінде бүкіл аштарын қанылық әулеттің осындай қандарға кеңесі болған қазақ қандығы мен аштар қанылық әулеттің арасында көптеген жағдайда келісімшарттар келісімдер қарым қатынас бәрі осында ә, ә, жалаңтөз бақатыр өте жақсы ықпал атқарады осы текетірес кезең әрине жеті жылдай есімхан биліктен кетуге мәжбүр болды шығыс түркістанға эмиграцияға кетті кейін ол оны шақырып тұрсынмен қайтадан қауышқандай болды кейін тұрсын хан есімхан жорықта жүргенде оның ордасын алып ә, бұзып ә, ағайын туысын ә, жаңағы бала шағасын тұтқындап кетеді кейін ақыры есім хан келіп мың алты жүз оны өлтіреді келесі жылы қайтыс болады сөйтіп теке кезің кезең аяқталады ал одан кейінгі кезең мың алты жүз жиырма тоғыз жылдар қазақ хандығы тарихында тағы да жаңа кезең ол жоңғарлармен алғашқы күрестер кезеңі білесіз қазақстанның шығысында ә, бұрын ойраттай ойрат одағы болған қалмақ тайпалары болған кейіннен ә, оларды өзірі өзара күресе келе ә, торғауыттар батысқа кетті ә, жағы оймауыттар тибетке кетті сөйтіп ә, төрт тайпаның одағы қалып бұнда жағы жоңғар мемлекеті құрылады 1635 жылы. Алғаш кезден бастап сол кезден бастап жоңғарлармен алғашқы күрестер кезеңі мың алты жүз алғаш күрес болды сол күресте қазақтың сұлтаны жәңгір тұтқынға түседі жалпы қазақ тарихында екі адам тұтқынға түскен хандар біріншісі жәңгір екіншісі абылай бірақ екеуі де сол жақтан аман сау келеді енді қазір әр әркім әртүрлі айтады біреулер тартып алды біреулер жаңағы сатып алды біреу мал беріп алды біреулер өйттіі жоқ бұл жоңғарлар да біліп отыр Кімде тұтқынға алғанын оны саяси ә, құрал ретінде пайдаланбақ болды бірақ дегенменде қазақ сияқты д елдің, елдің жағы қанын өлтіріп оларөзі қан жүктегісі келмеді оларды кейіннен бірнеше жылдан кейін қайтаруға мәжбүр болған және жайдан жай емес кімнің жәңгірдің қайтар кезде ол жайдара болған жоқ сондағы жоңғариядағы ішкі саяси жағдайды біліп қайтты бізге қарасаң жоңғарлар өте мықты болып көрінгенмененд әрине ол мықты жауынгер халық оны ең қазақтан айырмашылығы оларда тұрақты әскер болған ал қазақтарда өкінішке орай тұрақты әскер болған жоқ бізде жасақ болды аттан деп елге жау дегенде әрбір ер адам соғысуға дайын тек қана қанның нөкерлері болды олар қызмет атқарған ал жоңғарлар тұрақтар тұрақты армия деген сөз оны ұстап тұру керек үлкен көп қаражатты қажет етеді бірақ жылдың төрт мезгілінде олардың ояндары тапсырма берсе қонтай тапсырма берсе сонда жорыққа шыға береді а қазақтар болса жасақтар тек қана л дайындалып жиналып сөйтіп жүру керек біреу алыс жайлауда біреу алысне дегендей оларға ат шаптырып жібереді наоборот яғни уақыт жасақтың айырмашылығы мен әскердің айырмашылығы осында ә, осы жоңғарлармен болған күресте жаңағы ә, күт жаңағы жәңгір тұтынға түседі де кейін бөліп шығады оны ә, елге аман сау қайтарған жоңғарияның ішкі саяси өміріндегі жағдайлар оларда чулган дейтін болған чулган біздің құрылтай сияқты жаңағыа жоңғар жағы жаңағы нояндарының оларды тайшы дейді тайшы деген да, тайпа көземдері ғой солар ұлыс билеушілердің жылына бір рет жиналасы жиыны жинал, жинал, сондай әртүрлі шешімдер қабылдайды ал қонтайшы деген ол атқарушы билік президент парламент сияқты ғой қазіргі тілімен айтқанда сол парламент ұзаққа дейін өзінің несін берген жоқ мәртебесін түсірген жоқ статусын сақтап тұрды және мен чулганың төрағасы арасында үнемі күрес болды тіпті соғыста болған бір қызығы жәңгір сұлтан тұтынға түскенде осы чулганың төрағасын қолына түседі хун делен дейтін кісі екен ол болашақта неге әрине ол бірден түсінікті ә, жәңгірді болашақ қан ретінде ө, біліп өзіне одағ жағы құнтайшымен күресе өзіне өзіне одақтас етпек болды өзіне одақтас етпек болды сөйтіп онымен қоймай өзінің немесе бір туысының қызын ұзатып береді ол некеден туған тәуекел сұлтан немесе біз оны тәуке хан деп жүрміз ал одан кейінгі бұл енді алғашқы күрес болса 35 ші жылғы шайқаста одан кейін ата, атақты болған шайқас 1643-44 жылғы шайқастар оны қазір шартты түрде шайқасы деп жүрміз әзірге оның қай болған нақты анықталмаған Әзірге енді сол жаркен өңірінде орбұлақ деп аталып жүр одан кейінгі шайқас ол бұл шайқаста жоңғарлар масқара болып жеңді жеңілді әрине елу ә, мыңдық әскерге қарсы алты жүз жауынгермен шықты дейді бұлар шамалы өзгешелеу жоңғарлар жабылға шыққанда елу мың деген сөз ол үш бағытта жүреді деген сөз әрқайсы он бес он бес мыңнан жоңғар аттанды он бес мың әскер ары қарай бұның бәрі қазақтың ұлыстарына бірінші қалмақтарға кетті жағы қазақтард қырғыздар тонады сөйтіп үш, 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 үш бөг соның бір бөлігін ғана тоқтата алған және жәңгірге бұл арада отақтастық шартқа сәйкес жалаңтөс кел жатқан белгілі болды ал бұл соғыста енді жеңіліс тапқан ә, қонтайшы кездегі өлі батыр өле дейін бұл несінде неқылмаған екен деген ашуын ызасын алмақ болады Ақыр 1652 мың галдан ә, дейтін бір нояның баласы өлтіреді енді өкінішке орай ә, жазба деректерде кейбір оқулықтарда тәуке жаңағы жәңгір жекпе жекте өлді дейді ол бекер хан батырлар тұрғанда жекпе жекке шықпайды да енді ұрланып келіп садақпен атып кетуі мүмкін мен сондай версияны ұстанамын міне елу екінші жылы мен алғашқы осындай ә, ә, жәңгір хан қаза тапты қайтыс болды келесі жылы батырдың өзі қайтыс болды елу үште сосын қазақ жоңғар қатынасында тып тыныш қалып қалған сияқты жоңғарлардың өз арасында проблема басталып кетті ал осы аралықта қазақта кім қан болды қандай саясат жүргізді ішкі сыртқы саясат қандай ешбір деректер айтылмайды 1680 мың алты жүз жылға дейін яғни yani жиырма жыл бойғы біздің тарихымыз жүріп жатыр бірақ қағазға түспеген со біле алмаймыз сол себепті мен осы 28 жылдық кезеңді яғни yani бір мың алты жылға белгісіз жылдар кезеңі деп атып қойдым ел бар халық бар бірақ өкінішке орай жа, қандар жағы белгісіз ал 1680 жылдан бастап тәуке хан қан, қан ретінде көріне бастайды ә, және оның билігі 1715 жылға дейін 35 жыл қан болды ол әрине бір тары, деген ә, пікірі бар ә, тәуке ханды кезін алтын ғасыр деп атаған яғни ә, тәуке ханға дейін тәуке ханға қа дейін қазақ қоғамында дағдарыстар жүрген сияқты және тәуке хан өлгеннен кейін де қазақ қоғамында саяси дағдарыс ал тәуке 35 отыз бес жылдық кезеңі тұрақтылық міне сол себепті тұрақтылық бар жерде даму бар тыныштық бар міне осы кезеңді левшин деген тарихшы айтады бұл қазақтар үшін алтын ғасыр болды немесе тыныштық заман немесе қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман еді ал тәукехң қайтыс болғаннан кейін қазақ хандығында тарихында ә, саяси дағдарыс тереңдеп кетті үш аумақта үш аймақта кіші жүз орта жүз жүзде жеке хандар пайда болды ә, сөйтіп біздің тарихымыз ары қарай бытыраңқылық кезеңге ауысады тұтастық кезең аяқталды бытыраңқылық кезең басталды міне осы сегіз кезең қазақ тарихында бұлардың әрқайсысын жеке жеке қарау керек әзірге мен енді осы кезеңдің ішіндегі қандықтың құрылу кезеңін қандықтың күшею кезеңін және қанықтағы уақыт әлсіру кезеңдерін қарастырып жүрмін егер уақыт болса қазір енді осы қанықтың құрылу кезеңіне көшейік